Жаңалықтарымыздың соңында тағы бір ақпар. Женевадағы 84-ші халықаралық автосалон жұмысын бастады. Көліктердің су жаңа түріне алғаш боп журналистер баға беріп жатыр. Ал ертеңнен бастап көрме барлық көлемдеушілерге есігін айқара ашады. Шоуға ондаған елдің автоконцерндері 900-ден астам экспонат қойған. Олардың қатарынан Lamborghini Huracan, Ferrari California, Audi TT, S-класстағы Mercedes-Benz және жетілдірілген көліктердің өзге де түрлерін көруге болады. Автосалон наурыздың 16-сына дейін жұмыс істейді.